Сәлем достар, сәлем бірге мен Мако. Короче, бүгін біз достар Хабib Fight ойнайтын боламыз. Алдыңғы бөлімді көрмегендер болса көріп кетсіңдер. Арнаға лайк басуды ұмытпаңдар. Арнаға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңдар деген. Біз кеттік. Достар, короче, біз не ойнайтын боламыз? Турнир ойнайтын боламыз. Енді осы серияның бүкіл турнирін ойнамаймыз. Короче, бүгін біз достар анау кімді ататын боламыз анау? Человек. Аты кім ұмытып қалдым. Соғатын боламыз. Дәл менікінде қару бар оның да. Пасьян. Невозможно ұту оны. Соны бір невозможныйда бір рет ойнап көретін боламыз. Мә. Мә. Мә, мә, мә. Достар, мынау мә, мә, мә. Мә. Айырып тастайсың ғой, короче, бұндай ортын. Мә. Мә. Ош, мынау. Достар, болды, өліп тұр ғой мынау. Екеуміз. Айбол, мынау не автоматический удар не істеп кете береді. Мә, аяғын ұшымен өлтіресің ғой. Ал аяғын башпайлар сүйіп өтті оны. Өліп қалды сосын. Фонк, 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 фонк. Айырып атқансың ғой. Мә, мә, ей, мә. Тактично ойнаймыз ғой достар, ә? О, мынау, а, мен қададым ба? Мен қададым ба сен? Удар істеткізбейсің, короче. А жоқ, бір удар істеткізбейсің деп. Уф. Бір удар істеткізбейсің ғой дейін деп жатырмын. Істеп. Төртіншісіне ашылса екен уровень. Опыт, о, тағыдан 50 не опыт керек екен. Нормально, невозможно. Осы кеттік, дуэль ойнап тастайық. Бір катқа дуэль. О, ниндзя. Мен осыда алдыңғы, біз выживание ойнаған жоқпыз, алдында ашылған жоқ. Мен өзім ойнаған кезде выживание ашылды. И потом осы түскен, осы мен өлтіріп тастады. Алтыншы раундта ма? Мынау не, біздің шлеміміз мықты. Онымен де ондай шлем жоқ та менде. Бірақ қаруымыз бірдей, короче. Мынау кәдімгі рукопашка ғой, бірақ ана не қолында не атын не дейтін еді ана. Осы заты бар, короче. Нормальный. Осы анау нормальный ғой негізі. Айырып мен қазір. Айбол. Достар, өлсін айттым ғой, мықты просто. Білмеймін мен, өлтіріп тастай береді осы. Қанша болды уже өлтіре береді, өлтіре береді. Ош, мынау мен рукопашканы түсініп жатыр ғой. Мә, мә, басты. Анаңды қолына алып тастадың. Мә, мә, қолымнан түсіріп тастадың оны. Екеуміздің де қолымызды. Екеуміз мә қадаған соң күреске қатысам ғой, мен рукопашкада айырамын бұны. Мә, мә, қадайсың ғой мұндай. Мә, ұстап алып жерге лақтырасың ғой. Айбай, басына тиіп, меш, басына тиіп кетті ғой. Бір не берді, достижение берді. Осыны қолындаған түсіріп тастау керек ананы. Мә, аяғынан бір тепіп кетсің ғой. Мә, айбай, жаман жеріне, жаман жеріне, айбай, просто. Айтпай қоймай жерге. О, беруші, мә, мә, мә. Не бүйткен кезде мен секіріп қаламын ғой. Беруші. Ұтылып қалмайын. Нормально. Ұтып келе жатырмын, давай. Дима, тупить етіп қаламын, кейде бар емес пе? Жоқ, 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 жоқ. Ема. Достар, жоқ. Достар. Мә, мынау базар жоқ қой. Потолок. Достар, домалақ бастар, как істетіңдер. Достар, короче, мынаны улучшить ете тұрайық. Так, бүйтеміз. Шлемді улучшить етеміз. Мынаны улучшить етеміз. Ана бір неге істей салайық. Қылыш. Болды. Енді рейстан невозможно болып тұр ма? Да, невозможно, бір катқа жібереміз. А, игла, игла, я, игла. Игла, аты я, игла. Игла, айттым ғой. Игла. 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 А, екеумізді қылышымыз бірдей. Невозможно, достар, невозможно ойнап кеттім, кеттік. Бұда хп өте ме екен ол кезде? Пока, достар, не, хп не істеп жатқан жоқ. А, өтті, достар, кішкентай өтті. Анам ұлған мен 4-5 кеткен, мен 4-5 ұлғам ғой. Екеуміз екіде әдемі кеттік па дедім ғой. Мә. Мә. Мә, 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 мә. Достар, короче, ну, невозможно, өте қиын. Мүмкін емес, өйткені аты айтып тұр невозможно деп. Мүмкін емес деген. Жоқ. Натуре мүмкін емес, достар, мынаны ұту. Білмеймін, мен ойнап көрем. Тағы да осыдан кейін бір гатка ойнап көрейік, достар, невозможно. Мүмкін емес деймін қазақша. Мүмкін емес, тағы да ойнаймыз. Ұтып кетсек пе? Мүмкін емес. Айбой, хотя бір гатка ұтудың өзі мүмкін. Бекен ме? Олар аз урон дейді хотя бы. Кейбір нелері, соперниктер бар. Тұрады да бір удардан бүкіл хпын жоқ қылып тастайтын. Сондайларды не істеу, абайлау керек. 150-ге мен шапкамды ұтып кетемін дедім. Ол дейді. Мына қашан істейміз? Достар, давай онда не ойнайық? Мынау выживание. Мен ақша жинап алайын, сосын келетін боламын, достар. Достар, короче, мына 4-ке жеттік, әйтеуір бір нәрсе қылып. 4-ке. Енді көрейік, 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 көрейік. Смотр. Төбеге 2 рет бас. Аха. Бізде тағы да нелер бар? Аха. Так, былай астыға. Астыға екеу. Бүйті астыға. Достар, жаңа оружиялар ашылды. 4, міне, 950. Мынау, так, мынау 710 да. Бізде ақша жинасақ нормально. Короче. О, рейс сложно болды, достар. Рейс сложно болды, достар, кеттік ал. Мынаны ұтсақ. Игла. Мен сені игра қыламын қазір. Достар, короче, игладан кек аламыз. Бірге сложно деп тұр. Чмо. Сложно емессің қазір. А, ой, невозможно емессің сен. Сложносын қазір, білесің бе? Сложно емессің, даже легко сен, легко. Легко. Мынаны қарасай, смело айырасың, смело. Не, не, не. А, болмай алды, болмай алды. Беске айша тебе беремін ба деп. Уф, мынау. Ұттап алған. Мә, ей, тез мен. Мә, ей, мә. Сәл бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп үйреніп аласың. Мә, мә. Айбыш. Кетіңдер. Мә, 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 мә. Ош, қадасы жоқ, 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 достар. Кім кеткен? О, а жоқ, әлі айырған жоқпын ба не? Жоқ, о, ұттым, достар. Бірінші рет бізге кім бірінші рет сол ұтады деген бар. Мына Гарни дейді. Достар, осымен видеоны аяқтап шығармыз, өйткені мына ұтқаннан кейін төртінші уровень болдық деген сияқты. Давай, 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 давай. Давай. Екеуміз екі жаққа кетіп қалғанымыз кетті. Давай, только теуіп. Теуіп? Иә. Мә, только теуіп, достар. Мә. Тұрамыз. Хоп, хоп. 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 Беріш ұрамын, достар. Мана қызы ұруға болмайды деген сөз. Оны шығарған адам бәрі бізге. Бұл ойын, ойында таяқ жеп қаласың ұрмасаң. Айбой, артқа кетсе, болса, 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 артқа кетсе, болса, артқа кетсе, ай, ё-моё. Мынанка тастау уже бар, ну надоем шығып тастады. Мә, мә. Мәшей. Достар, кешегі Shadow Fight көрмепсіңдер. Кеше мен дейтін түнгі 12, 12:30-да видео түсірген болатынмын сіздерге, короче. Не, екі видео еще. Бір видео емес. Бір видео болса екен, екі видео, достар. Майнкрафт просто топ шықты. Бірақ, достар, ол Майнкрафт өкінішке орай менде мер кетіп қалды, білмеймін. Достар, енді осыдан кейін Майнкрафттан видео шықпайды, өйткені менің мерім кетіп қала береді. Майнкрафттан надоело уже сол. Сол Майнкрафттан кетіп қала берді. Алдына бір блок мер жоғалып кетті деген сұрақты да. А видеода да сол не кесірінен бір браузер бір нәрсе деп шығады. Цифр браузер деп шығады. Көп сөйлемей ақ қояйық, ұтылып қаламыз. Жоқ, достар, жоқ, жоқ, мен ұтылғым келіп тұрған жоқ. Оның оружие түсті, қолынан түсті. Наконец-то. Достар, давай, кім татқан енді? Жоқ, жоқ, жоқ. Қаш, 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 қаш. Қаш. Эпично просто. Жоқ. Достар. Жоқ. Достар, шайқас кетіп жатыр бағанадан бері. Жаңа мен осыны видео стопқа қойып ойнаған болатынмын. Осы бірде бір болады. Достар, короче, кім жеңеді деп ойлайсыздар? Ұтылсам, достар, келесі серияда мен кек алатын боламын осыдан. Ұтсам, ұттым. Ұтылсам кек аламын келесі серияда, достар. Менің бұл айтқаным айтқан. Что-то бүгін ұтатын сияқты емес. Наконец-то ұттық, игла, ешек. Ешек басып қою керек ана атына ше. Аты затына сай. Оңбаған. Достар, короче, ұттық. Енді, короче, шапка дейді, шапкадан. И шапкалар қосылды тағы. Достар, енді, короче, мен мынаны сатып алатын боламын, пока. Пока что сатып алатын боламын, достар. Келесі серияларда осыларды сатып алатын боламыз, мыналарды. Короче, достар, сіздермен болған мен Мако. Бәріне давайте.